Ақмола облысында 600-ден астам адамның жер үлесін жалған құжат жасаған серіктестік басшысы банкке кепілдікке қойып сатып жіберген. Осының кесірінен 18 жылдан бері телімімізді өзімізге қайтара алмай жүрміз дейді. Машина трактор станциясының құрамындағы 4 ауылдың тұрғындары. Айтуларынша халық талай мекеменің табалдырғын тоздырып, бүгінгі дейін әділдікке жете алмай келеді. Бұл әділдік іздеп қолды болған жерін қайтарғысы келіп жүрген тұрғындардың тек бір бөлігі ғана. Зеренді ауданына қарасты Өркен, Өзен, Жамбыл және Орта ауылдарының 50-ден аса пайшысы қазір қол жинап арыз жазуда. Живем на нашей земле. Қазір соттасып жатырмыз, заңгер жалдады. Кезінде ата-аналарымызды алдап, заңсыз алып қойған жерді қайтарып алғымыз келеді. Өз жерімізде тұрып, жер жоқ деп айтудың өзі ұят. Өйткені жер біздің халықтың басты байлығы емес пе? Выясняется, наши паи ушли. Пайымыз өзгенің қолына кетіп, жерсіз қалды. Қазір не мал жаятын, не шөп шабатын теліміміз жоқ. Ауылда 500 жылқыны қайда бағарымызды білмей отырмыз. Бізге ашықтан ашық мал ұстамаңдар, жерлерің жоқ деп айтады. 600-ден артық адамның күсеп машина трактор станциясында 2005 жылға дейін өзінің шартты жер үлесі болған. Оның бұрынғы директоры Сансызбай Тәшенов халықты жерсіз қалдырған мен емес дейді. Айтуынша, бұл құйтырқылыққа станцияның қаржы серіктесінің қатысы бар. Сол тоны бізді алдап, біздің жерді Народный банк Казахстана деген Алматыға барып, сол жерде салып жерген кепілдікке миллиондаған долларлық ақша алған, қаржы алған. Сол жігіттер сонда салғанда менің қолымды залогтың несіне договорына подделать еткен, жалған протокол жазған, халықтың бәрі соған қолын көтер, дауысын берді деген. Станцияның директоры мен ауыл тұрғындары да 18 жыл бұрын әкімдікке одан қалды бас прокуратураға жүгінгендерін айтады. Бірақ талай мекеменің табалдырығын тоздырғанымызбен іс жабулы күйінде қалды дейді. Енді малымызды жаятын жер таппай отырмыз деген ауыл халқы жиналып заңгер жалдаған. На один год выдавался кредит. Халыққа тиесілі жер шынымен банкке бір жылға кепілге қойылған барлық ақпаратты жинап, Зеренді аудандық сотына талап арызды жібердім. Қазір ол қаралып жатыр. Кепілге салынған жерді қазір Өркен ауылындағы Дихан Плюс серіктестігі сатып алған. Алайда тұрғындарға одан келер үлес жоқ, өйткені кезінде айырылып қалған. Алдағы апта пайшылардың ісін қарайтын алғашқы аудандық сот өтеді. Егер тұрғындардың жері заңсыз сатылғаны дәлелденсе, оларға аталған серіктестік жер үлесін бөліп берулері тиіс. Айгүл Мырзағалиқызы, Информ бюро, Ақмола облысы.